Трубочки баунти дайындаймыз. Ең бірінші ұнға разрыхитель, какао салып барлығын араластырып аламыз. Құрғақ ингредиенттерді араластырып болғаннан кейін сары май саламыз, сары уыз саламыз, қаймақ саламыз. Барлығын жақсылап араластырып қамыр илейміз. Қамыр қолға жабыспайтын жұмсақ болып иленеді. Содан кейін жарты сағат холодильникке пакетке салып қойып қоямыз. Енді салмасын дайындаймыз. Ол үшін ақуызды миксермен жақсылап араластырамыз. Содан кейін жаймен қант салып миксерлеп тұрамыз. Ақуыз тұрақты болғанша миксерлейміз. Содан кейін кокосовый стружкаға ұн саламыз, жақсылап араластырамыз. Кейін сметана, қаймақ саламыз. Одан кейін ақуызымызды салып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Видеода ақуыз салған көрінбей қалған. Қамырымызды холодильниктен алып, екі бөлікке бөліп, жайып аламыз. Енді қамырымызды дөңгелек формамен кесіп аламыз. Дөңгелектің пішінін өздеріңіздің қалауыңызбен әртүрлі қыла аласыздар. Мен екі түрлі пішін қылып кесіп алдым. Әр дөңгелектің ішінен тағы да ортасынан кесеміз. Әр кесілген жарты дөңгелектің ішінен тағы да кесіп шығамыз видеодағыда. Содан кейін салмасына кокосымызды саламыз және дөңгелек жағымен орап шығамыз. Трубочкаларды 180 градуста 20 минут пісіреміз. Піскен трубочкаларды суытып, үстінен қант ұнтағын сеуіп шығамыз. Көлеміне қарай екі түрлі трубочкалар шықты. Астарыңыз дәмді болсын.